Мен Камила Күзденбаева, 12 жастамын, Нұрсұлтан қаласынанмын. Мен 3 жасымнан бастап вокалмен айналыса бастадым. Маған ән айту қатты ұнайтын. Бала бақшада да, үйде де, туыстарымның үйінде де, барлық жерде ән айтып жүретінмін. Мен өз дауысыммен көңіл күйімді, ішкі сезімімді, қуаныш пен мұңымды білдіремін. Ішімдегі барлық нәрсені ән арқылы шығарамын. Мен 3 жылдай үлкен тенниспен айналыстым. Теннистен өткен жарыстардың бірінде 3-ші орынға ие болдым. Вокалмен бірге алып жүру өте қиын болғандықтан спорттан кетуге мәжбүр болдым. Үйде анам, бауырым және Синабон деген сүйікті итім бар. Умер 2 года назад. Ал әкем осыдан 2 жыл бұрын қайтыс болды. Ең басында жақын адамымды жоғалтып алғанымды бірден сезбейсің. Кейін оның енді жоқ екенін түсіну өте ауыр тиді. Мен әкемді, онымен өткізген сәттерімді қатты сағындым. Ол мен үшін үнемі жетіспей тұрады. Қазір менің мойнымда әкемнен қалған алқа. Мен оны ұйықтап жатсам да, қайда барсам да тағып жүремін. Мүлдем шешпеймін. Өлмей таңдау кезеңінде де осы алқаны тағып шығамын. Өйткені маған сәттілік алып келеді деп ойлаймын. Возможно, принесет мне удачу. Если я пройду слепые прослушивания. Мен көрмей таңдау кезеңінен өтсем, бұл жеңісімді әкеме арнағым келеді. Бүгін мені қолдауға анам, ұстазым, бауырым және атам келді. Мен оның вокалдан беретін ұстазымын. Оның дайындығы өте мықты. Бүгін ол өзінің ең жоғарғы вокалдық деңгейін көрсетуі тиіс. Мен Камилаға сенемін. Ол қайсар мінезді қыз. Ол оңайлықпен берілмейді. Мен де оған жол бермеймін. Біз үшін олар қашан жұлдыз және солай болып қала береді. Біз сені қатты жақсы көреміз, әрі үнемі қолдаймыз. Сәлеметсіз бе? Камила, тәлімгерлердің ішінде кімді таңдар едің? Тәлімгерлердің ішінде Маржан Арыпбаеваны таңдайтын едім. Ол әнді жақсы айтады, және маған ұнайды. Маржан барлығына ұнайды, және Маржанның саған қарай бұрылғанын біз тілейміз, жақсылап әнінің шыққан. Рахмет. Сенікі, алға. Рахмет.